Ертеде шал мен кемпір болыпты. Бірде шал: «Ай, кемпір, бүгін маған дәмді бауырсақ пісіріп берші», – дейді. «Ұнның біткені қашан, бауырсақты неден жасаймын?» – дейді кемпірі. «Қаптың түбін қағып, орнын сыпырсаң, ұн жиналып қалар», – депті сонда шал. Кемпірі қаптың түбін қағып, төгілген ұнды сыпырып жинап, оған қаймақ қосып, қамыр илейді. Содан бауырсақ жасап пісіріп, терезенің алдына суытып қояды. Жата-жата жалыққан бауырсақ терезеден жерге домалап түсіп, кемпір шалдан қашып домалап кетеді. Домалап келе жатып, ол алдынан қоянды кезіктіреді. Қоян бауырсаққа: «Бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін», – дейді. «Жоқ, мені жеме, мен саған өлең айтып берейін. Апамнан да қаштым, атамнан да қаштым, сенен де қашып кетем», – деп бауырсақ домалай жөнеледі. Қоян аң-таң болып жолда қалады. Бауырсақ орманда домалап келе жатса, алдынан сұр қасқыр шыға келеді де: «Бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін», – дейді. «Жемеші мені, қасқыр, мен саған өлең айтып берейін. Апамнан да қаштым, атамнан да қаштым, қояннан да қаштым, сенен де қашып кетемін». Бауырсақ домалап кете барады. Сол домалағаннан қорбаңдаған аюға жетіп тіреледі. «Бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін», – дейді аю ақырып. «Тоқтай тұр, аю, одан да менің әнімді тыңда. Апамнан да қаштым, атамнан да қаштым, қояннан да қаштым, қасқырдан да қаштым, сенен де қашып кетем», – деп жолымен жүріп жалғастыра береді. Осылайша бауырсақ аюдан да құтылады. Аңқау аю аузын ашып қала береді. Алаңсыз домалап келе жатқан бауырсақ енді қу түлкіге кезігеді. Бауырсақты көріп қуанып кеткен қу түлкі: «Бауырсақ, бауырсақ, неткен сүйкімді едің, мен сені жеймін», – дейді қулана. «Жоқ, мені жеме, мен саған өлең айтып беремін. Апамнан да қаштым, атамнан да қаштым, қояннан да қаштым, қасқырдан да қаштым, аюдан да қаштым, сенен де қашып кетемін», – деп әндете жөнелді. «Әнің неткен жақсы екен, – дейді қу түлкі. – Ал менің құлағым дұрыс естімейді. Тұмсығыма жығып, өлеңіңді қайта айтшы, жақсылап тыңдап алайын», – дейді қу түлкі. Мақтау сөзге қуанған бауырсақ түлкінің тұмсығына домалап мініп, әндете жөнелді: «Апамнан да қаштым». Сол-ақ екен, қу түлкі оны аф деп жеп қояды. Қарнын сипап бір тояды қу түлкі.